барлығымыз сүйіп көретін ескі киноларды басты рөлдерді бүгінгінің қаһармандары ойнаса қалай болар екен? Мысалға «Менің атым Қожа» фильмінде Қожаның рөлін Қожаның өзі емес, еліміздің еркесі, жігіттердің серкесі, сүйікті әншіміз Төреғали Төрәли Қожаның рөлін Төреғали ойнаса қалай болар екен? Сонымен «Қызық фильм» киностудиясы ұсынады. Сөзі Қожанікі, түрі Төреғалидікі. «Менің атым Төреш». Қызықтаймыз. Қыздар айнаға қарап сылынған сайын, өздеріне өздері сұлу көрініп мәз болады дейді. Ал мен ше? Түрім болса мынау. Тым болмаса атымды да келістіріп қоя алмапты. Шешін, шомылайық. Ой! Мына олай суға ма? Мен тамаша жер таптым, міне. Ал балығы бар ғой, мынандай. Аулаймыз ба? Орғайша? Ескі дерменнен әрі, тоғайда. Оу! Жаяуды ойлайсың ба? Кәне, кеттік бе? Мамам жібермейді. Мамасының баласы. Чао! Бізді көресейік, сен жығыл, мен өтірік жыққан балай. Бәйгені бөліп аламыз, жәрей ме? Кетші. Бізді мұнды ешкім танымайды, неден қорқыз? Балалардан тағы да күресетіндер бар ма? Әне, шығыңдар ортаға. Біз шығамыз. Ай, мынау балайма соқталдай жігіт емес пе? Ай, кішкентай баламен қалай? Ой, шатас тармай деген жығылса кер көрме іште алмай. Апте, өйін жігіне ме? Ұста, ұста. Нес? Ұста, ұста. Апте дейін. Ай, берме. Жығыл енді болды. Райсын. Өзің жығыл. Жұртонда сенбеді ғой. Ай, берме. Жығылмаймын. Солай ма, ендеше өзі балың өзіңе. Қаттырақ сөйле. Бері жақынырақ тұр. Ал, сөйле. Мен тұрсам? Оны қалай түсінуге болады? Қайдам? Үштік бағам жоқ. Шынында да үштік бағасы жоқ па? Иә, оқу жағы жақсы. Сен түзелем деп қанша рет өде бердің? Ал, сөйле. Талай рет. Соның бәрі алдау болғаны ғой. Алдағам жоқ. Түзелейін десем де қисыны келмей қалады. Әлде бүгіт болып, бұзақ бол деп, айдап салып жүрген біреулер бар ма? Жоқ, қайда жақсы бол дейтіндер көп. Жабық кеңесі ашық деп жарелеймін. Жаз! Не деп жазым? Жаз, ертеңнен бастап тентек болып, бірде бір баламен төбелеспеймін. Егер өз дейсіші, онда қойды. Әйтпесе, көкіңді таңтам де. Ал егер қоймаса шы? Егер, бұл мәселе осымен бітеді. Екінші мәселеге көшеміз. Жаман сөздер айтпайсың, сайтан, есуас, кеші, ақмақ секілді. Оның орнына жарамайды, мұның тәртіпсіздік, ұят болады деген сөздер айту керек. Тәртіпсіздік істесің, көзіңді өзің жазалайсың. Қалай? Қалай? Оны кезінде көрерміз. Шешім бір ауыздан қабылданды. Маған жаны ашыған кім болды екен? Әйтеуір мектептен қуған жоқ. Демек сенген ғой. Енді қалайды сенімдерін ақтармын. Бұл шынам. Құрмет!
Міне, достар, осымен видео аяқталды. Ұнады ма? Ұнаған болса, фук етіп лайк басыңыздар, фук етіп комментарий жазыңыздар, және де фук етіп каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен болсам, фук ете қалайын. Келесі кездескенше. Фук-фук. Сен әлі фук етпедің ба не? Кәні-кәні, фук-фук-фук. Давай-давай.